жаңа оқушы келді. Аты жөні Айзере. Айзере бос орында жайғасыр. Насып қойдыңдар. Танысып қоятын, атым Айзере. Танысқаныма қуаныштымын. Бетті айтып жүресің бе? 16-шы бет, 3-ші параграф. Рахмет. Білейін, маза болмай кетті ғой, бере тұршын бір. Қоңырауға дейін шыдай тұрсайшы. Ағай, шығып кетсем бола ма? Сабақтың басталғанына жаңа ғана oldu ғой. Ағай, маған срочно. Жарайды, шығып кет. Күшті жерді көрсетемін. Кет, қарай, бармай-ақ қой. Бармай-ақ қой. Жоқ, шыт, бармай-ақ қой. Кеттік, қарай. Кеттік, қарай. Бәрі дұрыс болады, кеттік. Қалайсыңдар, қыздар? Айзере, дәмін көресің бе? Жоқ, Айзере, бармай-ақ қойшы. Қазір барам деген. Жоқ, Айзере, болмай болай. Бір затымды Амадасам да келем. Тыңдамай-ақ қойсың. Айзере, бұның зияны жоқ. Не екенін білесің бе? Сен дәмін көрсе бірінші, сосын айтамыз не екенін. Сен біздің сыныпқа жаңадан келдің, сондықтан бұл біздің саған сый емес. Рахмет. Не? Дәмін көрсе, сосын көресің. Болдың ба? Е, болдым. Кеттік. Сау болыңдар. Анау новенькаяны өзіміздің арамызға қосып алуымыз керек, сол кезде біздің Золушка өз жалғыз қалады. Иә. Сағат неше ол? Ой, қоңырау болыпты, мүмкін сабаққа қараймыз. Жүріңдер, кеттік. Кеттік. Қара жан-жақтың ешкім жоқ. Сөйті қараймыз. Иә, байы. Жоқ болса, бақытшым шығады. Айзере, жүр кеттік. Бармай-ақ қойшы саған. Ой, болды. Қойсай. Өзім өмірім бар ше. Ой. Осы қайтаны жанындағы еді. Әрқашан әрсіңге қарап жүру керек. Иә, сол Золушка не істейсің, бізбен жүрсең чөпке қыз боласың. Қыздар тыңдаймыз. Сөйлейміз. Айзере, ертең күндердің мешкін үшін қалай табамыз? Айзере, соңғы кезде сенің сабақтан үлгерімің өте төмен болып кетті. Не себептен? Сенің ата-анаңмен сөйлесу керек. Айзере, тоқтай тұршы. Шынында сенің бұл істеп жүрген ісің дұрыс емес. Сен қате істеп жүрсің. Сен сабақ дегенге үлгерімің төмендеп кетті. Денсаулығың нашарлап кетті. Я, шынында да сен дұрыс айтасың. Мен бұлай істемеуім қажет еді. Сабағым да нашарлап кетті. Сен мені кешіре көр. Че там, Айзере, кеттік па бұрынғы жерге? Мен қазір оған бәрін сөйлеймін. Мен бұл істі қоям деп шештім. Бұл менің сабағымды нашарлатты. Денсаулығыма да көптеген зияны тигізді. Саған да бұны қоюға кеңес беремін. Иә, мен түсіндім ғой. Бірақ қалғандарына қалай түсіндіреміз? Бұл істі тоқтатуға оларға да оңай болады. Жарайды, онда оны алаңдамай қой, өзім айтамын. Жақсы.